Алматыда мәслихәт депутаты Қайрат Құдайберген қамауға алынды. Белгілі кәсіпкер қылмыс әлемінің серкесі Арман Жұмағалдиевпен бірге қаңтар оқиғасы кезінде жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырды және оған қатысты деген күдік келінген. Сол кезде депутаттың Дике Арманмен бірге әкімдік алдында жүрген видеосы тараған еді. Жұмағалдиевтің өзі 3 айдан аса уақыттан бері тергеу абақтысында отыр. Қаңтар оқиғасынан кейін куәгер ретінде жауап беріп жүрген Қайрат Құдайберген күдіктіге айналып шыға келді. Алматы қалалық мәслихатының депутаты көлігімен алаңсыз кетіп бара жатқан жерінен тәртіп сақшылары тоқтатып, уақытша ұстау изоляторына жеткізген. Танымал бизнесменге жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырды және оған қатысты деген айып тағылды. Алдын ала тергеумен анықталғаны Қайрат Құдайберген Арман Жұмагердиевпен бірге Қазақстан қонақ үйінде адамдар жинауды ұйымдастырып, оны қолдауға және биліктің бірыңғай талаптарын ұсынуға шақырған. Сонымен қатар адамдарды топқа бөліп, олардың белгісі ретінде қолдарына ақ таңғыштарды тағуға нұсқау бергені анықталды. Құдайберген мен Жұмагердиевтің ұйымдастырған заңға қарсы акция зорлық-зомбылық пен түрлі дене жарақаттарын келтірумен жаппай төбелеске ұласты. Тергеу мәліметінше қаңтардағы митингте белгілі кәсіпкер Дике Арман лақап атымен танымал Арман Жұмагелдиевпен бірге бір топ адамды жинап билікке қарсы үндеген. Осылайша жиынның соңы бейберекетсізге ұласыпты. Арқаланған Қайрат Құдайбергеннің Аллаху Акбар деп тәкбір айтқаны оның қылмыс әлемінің серкесі мен ымжымы бір екенінің көрінісі дейді құзырлы орган өкілдері. Арман Жұмагелдиевпен қылмыстық топтың басқа да мүшелері ұсталғанда мәслихат депутаты әлеуметтік желіде оның мақтауын асырып, тіпті батырға теңеген еді. Дике Арманмен алғаш рет алаңда кездесіп, бірлесіп жастарға қаламыздың астан кестеңін шығармайық деп тоқтау айтқанын жазған болатын. Енді сол өз айтқан намысты деген жігіттермен бірге темір торға қамалды. Бұл жайсыз хабар Құдайбергеннің анасына төбесіне жай түскендей әсер етіпті. Бибігүл Қабдолдина баламның ешқандай жазығы жоқ деп шырпыр. Ол площадьқа шықса, елді қайтарып, ұрмаңдар, соқпаңдар, жаңағы тонамаңдар деген үндеумен жүрді. 12 солдатты өз қолымен үйме-үй таратты. Сол жерге Дике Арман қасына келді. Айтты, менде де 80 бала бар, біз менде кіреміз. Кіреге бола ма Қайрат сізбен бірге деді. Сол жерде бірінші Дике Арманды көрді. Егер ол Дике Арман мен бұрыннан сыбайлас болса, баяғыдан атып шығатын еді ғой. Өткен айда бас прокуратура осы Дике Арманның жақтастары жаппай тәртіпсіздік кезінде көшеде кетіп бара жатқан 24 адамды ұрлап, күштеп ұстағанын және ұрып соққанын мәлімдеген еді. Құзырлы орган ауыр соққыдан бір адамның қаза тапқанын да айтқан. Бұл қылмыстарға Қайрат Құдайбергеннің қаншалықты қатысы бар жоғы тергеу барысында анықталмақ. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.